жатырмыздар. Қазір біз қаладағы Куртелла дейтін цехта жұмыс процесімен танысып жатырмыз. Мына бояуларға ешқандай химикалық заттар қосылмайды ғой, иә? Жоқ, қосылмайды. Бұны қалай әзірлейсіз? Сотты да жегісте бар. Иә. Бұның өнімдері не қосылады деген? Өнімде чисто шоколад пен чисто осы құрт қой басқа. Кәдімгі көрген шығарсыздар. Қалай жасайсыздар, сол туралы түсіндіріп өтсеңіз. Иә, қалай жасағанда өзіміздің арнайы формочкаларымыз бар, соған құртымызды салып, үстіне шоколадымызды саламыз. Неміз жоқ. Неміз жоқ деген. Қазір сөйтіп тұрасыздар ма әңгімелес? Жаңа осыдан қойып болды. Жаңа аяқтар дайын тұрғанда әкелесіз. Жоқ, қазір сосын барамыз жаққа, иә? Ана сұлғын қосаршы. Сүлгіні, қай жерде? Құртты да өздеріңіз жасайсыздар ма, кәдімгідей? Жоқ, құрттарды неге сатып аламыз да. Дайын кәдімгі құртты сатып Алматыда сатып аламыз. Ол да бірақ таза ауылдың таза құрттары, Алматы жақта аздан болған сияқты аламыз. Енді алдағы уақытта сол құртты да өзіміз шығарсақ та деген оймен ғой. Өнімдер басқа жаққа шығарған қаланың ішінде? Жоқ, қаланың ішінде ғана емес. Ол Шығыс Қазақстанмен, Батыс Қазақстанмен де ойдамыз оймен. Сосын Алматы, Шымкент, мына жақта. Аягөз бар, Семей бар, жақтарға жібереміз. Көп жағдай бар да. Енді қалада енді оңай 100% қамтыдық деп айта алмаймыз, 40% қамтыдық. Мен магазиндерінше. Сол основном. Қалада дүкендерде сатылады ғой, иә? Иә, дүкендерде сол. Енді сату бөлімін біз енді құрылғанымызға 7 ай болды ғой. Енді ол дамушы бизнес деп айтамыз ғой өз-өзімізді. Алдағы уақытта дамуы енді шынын айтқанда таза қазақбайский істеп жатырмық қой. Қолдан келгенше енді алдағы уақытта да жермен оборудование қосып, жақсы инновационный жолға көшсек па деген ойдамыз, Құдай қаласа. Бәрі бірден болмайды, жай-жай боламыз деп, Құдай қаласа. Сол. Бұндай идея қайдан келді сізге? Бұл идея енді біріншіден Аллахтың қалауымен өзімен өзі келді негізі. Енді басында бұны ана жылдың жазында ойластыра бастадым, жазда. Сосын бұны продажаға шығарғанымызда ноябрьден бастап шығардық, ноябрьден 18-ден бастап магазинде өзіміз арнадық осында. Енді ол кезде как раз ана клубника шоколады хит болатын ғой. Иә. Как раз сол хит болатын неге осы өзімді қазақтың шоколадты мал көрмеске деген оймен осы құрттарымызды мал көріп. Мысалы басқа мемлекеттерде бар ғой, мысалы сладкий пиццасы бар итальяның, жапондардың сладкий сушилары бар, неге өзіміздің құрт өнімін осындай тәттіге салып көрмеске деген оймен. Бір жағынан кішкентай жас жеткіншектерде ұлттық өнімге баулу ретінде. Иә. Қазір көбісі жастар жаңа ағарған үшін. Мен өзім шынымды айтайын, өзім вообще ағарған жоқ болған адамым. Осы бірінші рет айналыстым. Осыдан кейін құртты да, айранды да қатты жеп. Күшті, керемет. Енді сұраныс қалай болып жатыр? Күніне қанша өнім? Енді біз күніне 500 басқа шығарамыз негізі. Прожектор шығарайыз. Свет побольше. Айда енді біз 3 мың мен 10 мың арасында қашық қой. Соны сатамыз. Бизнесті бастау үшін табысты ең алғашқы Бұл бизнес айтсам көресіздер 15 мың теңгемен басталған тема ғой негізі. Сол ең басты. Ең басында кухняда басталған нәрсе. Ең басында кухнядан басталып 15 мың теңгесі шоколадымыз кетті, құртында қорапшасы кетті. Сонда құртын сатып алып. Сонан бастап кеттіңіз? Кухнядан басталып, одан кейін залға көшті. Одан кейін 15 мың басталып, кухнядан басталып, сосын залға көштік, үлкен уақытта. 2 бала бастағанбыз негізі. Прачкаға келеді жолда.
сол заводта цех аштық, заводта только цехтың өзі бар. Сол жақтан жіберіп отырдық, енді мына жаққа кеше ғана бір 2 ай болды көшке келген. Бұл жағынан неге ағарған өнім сатпасқа, біз цех болмасқа деп сөйтіп. Мемлекеттен көмек аласыздар ма? Жоқ, Тек мемлекет өздеріңіз ба қаржыландырады? өзіміз қаржыландырып отырмыз. Негізі мен бизнес деген айналасында жүрген 13 жастан бастап өзім құйылмалы мороженое емес пе осы уақытта. Әлі де айналысам. Сыртта көргендегі аппараттар ғой. Сондай аппараттарым бар негізі. Сосын енді осыны да қолға алып жатыр. В общем, ағарғанның айналасында ғой бәрі. Куртелла деген. Құдай қаласа жақсы көмек болса тіпті жақсы болады. Енді үлкеюге инновационный жаңағыдай оборудование болса деймін ғой. Құдай қаласа. Еңбек кезеттен қатысқан жоқсыз ба бизнес бастау? Ешнәрсе. Енді мен данный момент анау стартаптарға 1 миллион 180 береді деп жатыр ғой. Сол енді биыл жастарды алып тастаған екен. Чисто жастарды алып тастаған екен. Ана жылы болған екен. Біз ана жылы алып тастаған. Енді осы жылы шешемнің